Сәлеметсіздер ме? Негізгі орта білім беру деңгейінің қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша оқушылардың айтылым дағдыларын қалыптастыруға, дағдыландыруға бағытталған тапсырмалар үлгілерімен таныс болыңыздар. 5-ші сынып 5А1 тақырып бойынша меңгерген жаңа сөздерді синонимдермен, антоним, амонимдермен қатар қолдану, ойын жеткізе білу оқу мақсаты бойынша қысқа мерзімді жоспар құрастырарда бір сабақта тек жаңа сөздерді синонимдермен қатар қолдануды меңгертуге болады. Келесі сабақтарда жаңа сөздердің тек антонимдермен немесе амонимдермен қатар қолдануға бағыттауға болады. 5-ші сынып 3-ші тоқсанның 1-ші бөлімі. Айтылым А1 оқу мақсатына құрылған сабақ құрылымы келесі тапсырмалардан тұрады. Кіріспе, негізгі және бекіту тапсырмаларынан. Тіс күтімі тақырыбындағы сабақта кіріспе тапсырмада оқушылар жұпта жаңа сөздерді синонимдермен сәйкестендіреді. Мысалы, күнделікті күн сайын, пайдалы, қажетті деп оқушылар бірін-бірі тексереді. Негізгі тапсырманың мақсаты жаңа сөздерді сөйлемде орынды қолдануға бағыттау. Практикалық жағынан жаттықтыру. Оқушылар жұпта суреттер мен тірек сөздер негізінде жаңа сөздерді синонимдермен қатар қолданып, тіс күтімі жайлы кеңестер дайындайды. Кейін тапсырмалары дайын болғанда жұптармен алмасып, кеңестерімен бөліседі. Бағалау критерийлар бойынша бағалау жүргізіліп, мұғалім кері байланысын береді. Бекіту тапсырмасы оқушыларға еркіндік берілетін, шығармашылық танытатын тапсырмалардың бірі болып табылады. 9 гауһартас әдісі қолданылуы мүмкін. Оқушылар үлкен топтарда түс күтіміне не маңызды сауалына жауапты талқылап, 9 стикерге өз пікірлерін, идеяларын жазады. Флипчартқа стикерлерді маңыздылығына қарай орналастырып, жабыстырады. Флипчартты топтар алмастырып, маңыздылығымен келісетін болса, стикерге қосу белгісін қояды. Осы тапсырма арқылы оқушылардың ойы жинақталады, жаңа сөздерді синонимдермен қатар қолдануға мүмкіндік беріледі. Сау болыңыздар.